Елімізде 10 жылда бір рет өткізілетін халық санағы жүріп жатыр. Алғашқы кезең бойынша мамандар үйді аралап, зерттеу жұмыстарын жүргізді. Ал 42-тің 1-і мен Қазанның 15-і аралығында өтетін екінші кезең онлайн форматта жүзеге асырылуда. Ордабасы ауданында 122 276 халық тұратын болса, 40 мыңнан астам азамат онлайн түрде санаққа тіркелген. Аудандық статистика басқармасының басшысы Манзура Шамшидинова ұлттың болашағын бағамдайтын науқан тез әрі сапалы өтсе, бірқатар өзекті мәселелердің шешілетінін айтады. Өтіп жатқан санақ тәуелсіздік алғаннан бергі үшінші науқан. Оның өткізілуіне әрі кезеңде өзіндік өзгерістер енгізіледі. Мәселен, осы жолы цифрлық технологияларды қолдануға басымдық беріліп отыр. Ордабасы ауданындағы науқанның өткізілуіне тікелей жауапты статистика басқармасының басшысы айтқандай, бұл жолы қағаз мүлдем қолданылмайды. Аудандағы науқанға жұмылдырылған 144 сұхбатшы, 21 нұсқаушы бақылаушы және 8 уәкіл планшет арқылы санақ жүргізеді. Сондай-ақ азаматтар санақ сауалдарына онлайн жауап бере алады. Ол сайтқа yougov.kz порталы немесе мобильді телефон арқылы да өтуге мүмкіндік бар. Онлайн санақтан тіркелмеген қалған халқымызды, елімізді, тұрғылықты адамдарымызды біздер 1-ші қазан мен 30-ші қазан аралығында үй шаруашылықтарына тікелей барып, біздерде жұмысқа тартылған интервьюерлер бар, сол кісілер үй шаруашылықтарын аралайды. Сол жерде біздің жалпы санақ парақшаларымыздағы сауалнамамызда 91 сұрақ бар, сол сұрақтарға тиісті жауаптар береді. Ауданымызда 10 ауыл округі болатын болса, 10 ауыл округімізде 10 санақ учаскелері ашылды. Әрбір санақ учаскесінде біздердің тиісті уәкілдеріміз бен нұсқаушы бақылаушыларымыз сол жергілікті жерлердегі халықты ұйымдастыру бойынша сол қабылданған сұхбатшылардың жұмысын бағыттап, соларды нақтылап, тиянақты жұмысты базаға отыруын қадағалайды. Бүгінгі таңда бізде онлайн санақтан өте жақсы жұмыс жасады ауданымыз. Бұл жерде әркім өзінің еркіменен міндетті жаңағы мемлекет алдындағы адам жаңа өзінің борышы ретінде тіркелген халықтың санағы біздің 22-сі күні кешкі сағат 8-де 42802 болды. Бұл санақтың маңыздылығы ешкім шетте қалмау керек. Барлық адамдар, азаматтығы жоқ адамдар болса да жаңағы біз оны санақтан аламыз. Азаматтық құқық беруге мүмкіндік туады бұл жерде. Жаңағы метіркесі жоқ адамдар болатын болса, баяғы өткен уақыттағы КСРО-ның кезіндегі 74-ші жылғы паспортпен қалған кісілер болса да тіркеуге аламыз. Ол кісілерді біз нақтылаймыз, себебі біздің еліміздің жаңағы халық мемлекетіміздің азаматы ретінде оларға жаңа құжаттандыру мүмкіндіктері туындайды. Қазіргі таңда Ордабасы ауданында 10 нұсқаушы бақылаушы учаскелері орналасқан. Айта кеткен жөн, ұлттық халық санағында 91 сұрақ қамтылған. Онда тілдерді меңгеру дәрежесі, діні, бір айлық табысы, тіпті COVID-19 бен ауру сынды түрлі сарындағы сауалдары бар. Бұл дегеніміз санақ қорытындысы бойынша елде халықтың пандемиядан қалай өтіп жатқанын, 10 жылдан кейін өмір салты қалай өзгергенін білуге болады. Алынған деректердің негізінде халықтың әртүрлі топтарын қолдауға бағытталған әлеуметтік бағдарламалар қалыптастырылады. Емханалар, балабақшалар, мектептер мен басқа да инфрақұрылым объектілері салу бойынша ұзақ мерзімді жоспарлар құруға жаңағы мүмкіндіктер жасалынады жерде. Енді сұхбатшының есіктің алдына барғанда қалай таниды үйге барған жаңағы халқымыз. Сұхбатшылардың қолында көп түсті халық санағының логотипі салынған жаңағы папкасы болады қолдарында. Олардың қолдарында электронды планшеттер болады. Бұрынғы санақтардан өзгешілігі сол электронды өтіп жатырмыз ғой. Сонан кейін жаңағы мойындарында көп түсті халық санағының логотипі салынған, бейнеленген көп түсті шарфтары болады қолдарында. Әрине жаңағы пандемияға байланысты маскамен, жаңағы антисептикпен бәрі қамтылады, оның бәрі қарастырылған. Сондықтан есіктің алдына барған сұхбатшыға, халықтарға айтар едім, түсіністікпен қарап, шынайы жауап бергендерін қалар едім. Ол сұрақтың жауаптарынан қандай жаңағы тұжырымдамалар жасалатын жаңа жоғарыда айтып өттім. Бұл деген біздің еліміздің болашағы үшін өте қажетті дүние. Бүгінде аудан аумақтарында санақты жүйелі түрде ұйымдастыру жұмыстары жүргізілуде. Еліміздегі маңызды науқанға қатысқан әрбір азамат елдің әлеуметтік бағдарламаларын жоспарлауға және дайындауға ауқымды үлес қосары сөзсіз.
Салтанат Рустембек, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.